Серпен 2050 бағдарламасы 2014 жылы қабылданған еді. Содан бері жыл сайын жергілікті университетте оңтүстік өңірлерден келген жастар оқып жатыр. Бірақ алған дипломдарын олар кәдеге жарата алды ма? Жұмысқа тұрған серпіндіктердің үлесі қандай және оларды өлкеде ұстап қалу үшін нендей шаралар қолға алынған? Осы және өзге де сұрақтарда арнайы брифинг барысында журналистер университет басшылығына қойды. Саят Ермек жалғастырады. Алматы, оңтүстік Қазақстан, Қызылорда, Жамбыл мен Маңғыстау осымен 7-ші жыл осы 5 облыстың жастары Петропавлда тегін жоғарғы білім алып жатыр. Бәрі дерлік шәкіртақы және жатақханамен қамтылған. 14-ші жылдан бері серпін бағдарламасы бойынша бізде 1,5 мыңға жуық жас оқып шыққан. Олардың 200-дейі дипломын биыл қолға алмақ. Мұғалімдер мен тәрбиешілер, радиотехниктер мен энергетиктер, құрылысшылар мен агрономдар, жергілікті университетте серпіндіктер барлығы 23 мамандық бойынша білім алуда. Осы орайда заңды сұрақ туындайды, олар қаншалықты жұмыспен қамтылған. Мемлекет есебінен мамандық алған түстік жастары қызмет таба алмай сенделіп жүрген жоқ па? Былтырғы жылғы студенттердің 80% жұмысқа орналасқан, алдыңғы жылы бітірген студенттердің 85% бүгінгі күні жұмысқа орналасқан, қалғандары, яғни мына тұрмысқа шығып сәбилі болуына байланысты жұмысқа орналасудан босатылған және де сонымен қоса магистратураға түскен студенттер. Жұмыс орны деген бізде жететін. Мұғалімдер де, инженер мамандар да керек. Түлектерге қызмет табуда проблема жоқ. Мәселе басқада. Биылға дейін серпіндіктер диплом алған соң солтүстікте қалуға міндеттелмей келді. Нәтиже сол, көпшілігі туған жеріне оралып жұмысқа тұрған. Теріскейде қалғандардың үлесі аздау енді. Ал биылғы түлектер үшін жағдай өзгерді. Серпін бағдарламасы бойынша оқыған студенттер сол оқыған өмірлерінде жұмысқа орналасу қажет. Және де студенттер мен университеттің арасындағы білім алуға байланысты көрсетілген келісім шарттың 9-ші тармағында көрсетілуі бойынша студент оқыған жерінде 3 жыл жұмыс істеуі керек деп міндеттелген. Енді түстік жастары солтүстік экономикасына жұмыс істейді. Өйтпесе 4 жыл бойы тегін білім алуға жұмсалған ақшаның бәрін мемлекетке қайтаруы керек болады. Сома әсте аз емес. Тағы бір заңды сұрақ, неге қалмасқа? Билік қолдау көрсетіп жатқан жоқ емес, көрсетіп жатыр. Серпіндіктер қоныс аударушыларға теңестірілген. Оңтүстіктен көшіп келген қандастар алатын субсидияларды жас мамандар да ала алады. 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде субсидия төленеді. Ол бір адамға санағанда 92 785 теңге. Бұл бір рет көмек. Екіншісі, ол баспана жалдауға және тұрғын үй коммуналдық шығындарын өтеу үшін төленетін субсидия. Ол 15 айлық есептік көрсеткіштен 30 есептік көрсеткішке дейін. Бірақ еңбек бағдарламасы аясындағы бұл қолдауды былтыр тек 90 серпін түлегі пайдаланған, қанша дегенмен көбінің бүйрегі туған жеріне бұрып тұрады. Тек бағдарламаның байырғы мақсаты теріскей өңірін жұмыс қолымен қамту емес пе еді. Қабылданған қаулы сол мақсатқа қол жеткізуге мүмкіндік бермек. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.